сәлеметсіздер бұл аудио авторлық құқықпен қорғалған көшіруге қатаң тиім салынады ертең сенбі екені есіне түскенде ерғанат ерекше қуанып тіпті жүрегі сонау бозбала кезіндегідей дүрсілдей соғып кетті осы жолы гүлсинаны көп күттірмей барайыншы күтіп қалса ұятты ұяттан бұрын обал шығар көзі жәудіреп балкон мен есік арасын тоздырады байғыс деп жер ордасынан асқанда кездескен асылын ел жүрей есіне алды ел ағасы атанып басындағы ақ шашының өзі сирей бастағанда немерелерінің өзі қыздарға көз сала бастағанда өзіне қайтадан сол бір ғажайып сезім оралат деп ойлап па әсіресе гүлсинаның қапқара, қара тұңғиық көздеріне кетіп жас жүрегін жаулап алады деп пе алтыншы белесі артында қалғанда қызымен қатар перизатқа көз саламын деп па өзінің құдай қосқан қырық жыл серік болған алтындай ол қыздарын жарық дүниеге алып келген жан жарынан осы келіншекті артық көрем деп ал енді осынау жұмбақ сезімнің оянуына жұмбақ тірлігінің жол бастауына гүлсина кінәлі десе де еркек басымен ақталған арсыздық жан дүниесіне күнә жігіт емес мігіт болатыны шығар шындығына келсе әппақ басымен баласындай адамға айрықша назар салмас еді ғой егер ол сора қайнаған қыздың өзі бұл бейбақты осынша жақсы көрмесе ғашық болып қалды деп айтуға да аузы бармайды жап жас ақ маралдай әсем келіншектің өзіне сонша ықыласы кеткеніне алғашында өзі де аң болды тіпті сенбеде. қу келіншектің бақай есебі бар ма деп те ойлады ол мұның басын бауырына қысып алып ағылда тегіл жылап өткенін айтып ақтарылғанда ұяттан есі шығып кеткен болатын осы жасына дейін өзіне өстіп ағыл тегіл жылап жан дүниесімен езіліп сыр әйел көрмепті ес біліп қыз қызғалдақтарға көз салғанан бері талайын сүйді құшағына алды өзі де ғашық болды бірақ солардың ешқайсысы дәл мынандай есін шығарып жолынан жаңылдыра сақтап жанын тербеген емес еді ел ағасы екенін балалары түгіл немересінің бойы өзін қуып жеткенін ақ адал жарының алдындағы парызын ағайынның алдындағы қарызын ойлап гүлсинадан ат тонын ала қашқысы келген өзінің абыройын ойлап аулақ кеткісі де келген бірақ не екенін өзі де білмейді есін жиғанда соның телефон сандарын теріп тұрады қайта кездескенше асығады мұны махаббат деп атауға не ғашықтыққа жатқызуға ары жібермейді Дәуде болса өмірде көрмеген азабы жоқ әйелге деген аяныш болар өзінің бағасын сонша көтерген әйелге деген құрмет болар басқа не десін жетінші қырға шығып келе жатқанда гүлсинамен танысуының өзі қызық болды астананың шығысынан жер алып өз қалауынша қос қабатты сарай салдырып жүрген кезде өздері әлі орталықтағы көп қабатты үйлердің бірінде тұратын күн ара қызметтен шыға құрылысына жүгіреді келе құрылысшы өзбектердің кешелі бергі істерін тексеріп керекті құрылыс материалдарын қағазға түртіп алады одан прорабқа тапсырыс береді сенбі жексенбі күндері өзі де құрылысшыға айналып кететін сол жылы еңбек демалысында құрылыс басында өткерді бәйбішесі балаларын алып мама қаздай мамырлап анталияға күнге қыздырын оға таңған. жалғыздан жалғыз үйде тамақта та алмайтын болған соң құрлысына жақын маңдағы достар деген кафеден түстенетін сол күні тамақтанып шығып аузына тоқпасарын тастап есік алдында жан жағына қарады көзі қарама қарсы бес қабат үйге орналасқан шаштаразға түсіп кетті прелесть деп маңдайшасына жазғана алыстан менмұндалап тұрды есіне көптен шашын бастырмағанын алып жолдың арғы бетіне аяңдады мәсінің қонышындай қума бөлмелердің бірінде әйелдер тырнағын өңдетіп келесіде шаштарын жөндетіп жатыр солардан өткенде барып ерлерге арналған бөлмені көрінді алдындағы бозбаланың шашын алып жатқан әйел мұның амандасқанына жауап та бермей бос тұрған орынды иегімен нұсқады ер жазған құлда жазық жоқ түрмен үндемей барып айналмалы орындыққа жайғасты бір кезде арғы жақтан қасы көзі қапқара келісті бір келіншек шықты көгілдір жібек ал жапқышы шаштараз екендігін айтып тұр сәлеметсіз бе деп амандасып шашыңызды қандай үлгімен жасайық деді шаштараз емес корпорация президентінің хатшысы болуға лайық бикешке не дерін қандай үлгі айтарын білмей ерқанаттың тілі байланды көзі бақырайып қызға қарап қалды келіншек мұның басынан айна алдында ары бері бұрып қарап ағай шашыңыз алынбағалы біраз болыпты ғой әлде суретшісіз бе деп күлді суретші емеспін бірақ соған жақын өнер адаммын деді бұл көкінде сөзден қалыспай алдымен шашыңызды жақсылап жусақ қайтет, деді ол шашын саусақтарымен тарақтап тұрып шындығында демалысқа шықалы құрылыс басында жүрген соң шашы майласып кеткен еді содан ұялған тек тұрмас дегендей жарайды қарындасым басымды билігіңе бердім не істесең де еркіңде деп шалқайып қарады ол да сөздің төркінін түсінетін пәле екен басыңыздың еркі кетіп қалады деп қорықпайсыз ба ағасы дегені содан басын жақсылап жуды одан құрғаты. қайтадан айна алдына отырғызып қойып қайшысын сытырлатып қысқарта бастады ерқанат қыздың қолы қолына жұқпаған қимылына қарап отыр болды ау деген кезде қолына құтыдағы иіс суын алып шашқалы жатыр еді ерқанат қарындасым арзан әтір шашпаңыз иісінен жүрегім көтеріледі деп ескерту жасады арзан әтір дегені намысына тиіп кетті ме шашта онда қымбат әтіріңізді ала жүрмейсіз бе деп қарымта қайтарды еруліге қарулы деген осы аңдамай сөйлеген ерқанат жазықты болып ауырмай өлді жазушы деген аты болғанымен шақпа шап сөзге жоқ еркек сөзден жеңілді жалпы өзі сөзден жеңілу дегенді анандай бір намыс көрмейді оның үстіне әйелден жеңілгенді әйел халқы сөзге келгенде еркектен үстем болатынын бала кезінен көріп келеді ғой көп сөйлемейтін адам болған соң сөз қумайтын асыл қасиеті бар сол мінезіне салып қарындасым сізден ұят болды мен ерсілеу айтып қалдым кешіріңіз деді мені де кешіріңіз шап ете түскеніме ағатай ер шекіспей бекіспейд енді атыңды айт мен клиентің болайын деді ағасы айнаға ары бері қарап қыздың асқан шеберлікпен шашын алғанына риза болып сізге ұнады ма деп көзінен күн шығып келе жатқандай күлімсіреп қуанды шаштараз өте ұнады астанаға ауысқалы шашымның ойдағыдай алынғаны осы шығар деп ерханат шынымен ақтарылды менің атым гүлсина деп келіншек жас кезіндегі қыздардың танысқандай қолын созғаны Ерханат деп ағасы оның саусақтарын аялай ұстап танысты келіншектің басынан мың кісінің қолы қандай жұмса. не жұмыс істейді екен деген ой жүгіріп өтті гүлсинамен осылай танысып келіншек мұның тұрақты шаштаразына айналған болатын бұрынғыдай желкесіне жеткенше жүре бермей шашын екі аптада бір рет алдыратын онда да тек гүлсинаға баратын болып алды кезекті бір шашын алдырарында гүлсинаға түскі астың алдында барды шашын әбден баптаттырып көңілі шаттанып отырып гүлсина сендер қай уақытта түскі асқа шығасыңдар деп сұрады ағасының сөзіне аса мән бермеген шаштараз түс әлетінде клиент болмаса тамақтана береміз деп жауап қайтарды қайдан тамақтанасыңдар біз үйден алып келіп осында іше саламыз бүгін клиент көріп тұрған жоқ менен басқа түскі асты бірге ішсек қайтеді. мен алысқа бара алмаймын ғой аға жұмыстамын деп келіншек шынын айтты жақын анау көрініп тұрған достарға барайық деп терезеден сыртқа көз салды әйел де солай мойнын бұрып достар ма деп ойланып барып сізбен тамақтанып отырғаным ұят шығар деді несі ұят қайта мен жалғыз тамақтанғанда серік боласың деп келіншекті, келіншекті ертіп алып достарға келді әңгімелері жарасып отырып ауқаттанды гүлсинаның ажырасқанын кәмелетке толмаған ұлы барын қаланың шетіндегі жатақханада тұратынын білді келіншектің педагогикалық институттың филология факультетін бітіргенімен күн көріс қамында қалай шаштараз болып кеткенінен де хабарланды тіпті мен сіздің үлкен жазушы екеніңізді де білемін деп салды қайдан білдің сіз бірінші жолы келгеніңізде бір жерден көргендей болдым кейінгі келгеніңізде бала күннен сүйіп оқыған жазушымды тірідей көріп тұрғаныма оның шашын жасап жатқаныма таң қалдым. сіздей атақты адам да біздің кішкентай шаштаразға келеді екен ау деп ойладым біздей адамдар шашын қайдан алдыру керек деп ойлайсың білмеймін қымбат үлкен салондарға барып арнайы шаштараздары болатын шығар деп ойлайтынмын мен үшін ең мықты салон сен жұмыс жасайтын прелест. арнайы шаштаразым гүлсина деген әдемі келіншек деп еркелетіп те де қойды сол жолы телефон алмасты шашын жасатар кезде телефонмен уақытын келісіп алатын болды тағы да бірге түстеніп келіншекке кітабына қолтаңба жазып сыйлады кейін әйелдер мерекесіне орай ресторанға шақырып сыйлық жасады гүлсинаның бір кереметі мұның барлық шығармаларын оқыған әрі жақсы сыншы болып шықты өмір болған соң қуаныш пен қиындық қатар алмасып жүреді басыңды көлеңке шалғанда жаныңды түсінер жан болмай қалады тіпті өмірлі қосағыңның өзі сені түсінбей бала шаға да жағдайыңды ұғалмай жатады сол кезде сырласатын жан іздейсің Ерханаттың да өмірінде ондай сәттер болып тұратын сондай кезде гүлсинаны іздей сөйлесе сөзі әзілдесе әзілі жараса кетеді сөзінің қисыны да астары да келісіп тұрады шіркін тіпті үндемей жымиып қарап отырғанның өзі ғажап тек шаштар аз ғой демесең өзі көріп жүрген кереметпіз деген әйелдерден көркем білімдіміз деген әйелдерден терең тек бармақтай бағы болмай тағдырдың жазуымен жатақханада жалғыз баста ана атанып жүр азаматы кездесе мынау деген жар болғалы тұр Ерханаттың әйелі дәрігер мінезі қолдау. жасы алпыстан асса да шашын қып қызыл етіп бояп тауыстың қанатындай төбесіне көтеріп қоятыны күйеуіне ұнамайды ақ онысын сонау ертеректен айтып келеді бірақ қойғыза алмады жалпы ел халқына бір ой түспесін түсі орындайды оның түсінігінде сол сұлулықтың заманға сай көрінудің үлгісі болса керек байғұс әйел қырықтан аспай тола бастаған бүгінде дәу сары бәйбіше болды сөзі тік қазақы әзілді түсінбейді кейде сөздері жараспай қалатын кездері де бар қырық жыл отасып үбірлі шүбірлі болған соң жаныңа жақын бір адамдай болып жеке басының кемшіліктері байқалмай кететін көрінеді соның бәрін осы гүлсинаны көргелі түсініп келеді жер ортасына жеткенде танысқан келіншекпен кездескеніне қуанып сөйлескенде жаны жадырайды желкесіне жинап қоятын қап қара құндыздай шашы ақмаралдай болып керіліп тұра қалатын қандай ондайда жасында кездеспеген ешқашан қосылмайтын мәңгілік өкінішім болар деп ақылымен санаспайтын сезімдер билеп кететіні де бар Ерханат Күлсинаны танысқалы бергі жыл ішінде жүрегіне жақын көріп кеткені сондай күн ара естіп бейнесін көріп тұру үшін қаладан ұзап шықпайтын болды келер жылғы еңбек демалысында құрылысты сылтау етіп үй маңында өткізді демалысының соңына қарай балшықпен емдейтін мойылды шипажайына баратын болды шетелде ғана демалатын әйелі елгісі келмеген соң күлсинаны шақырды бірге емделіп қайтуға келіншек бұл ұсынысына ашық қарсылық білдірмегенімен отбасыңыз біліп қалса сізге қиын болады ғой деді сыпайылап қана қандай қиындық болса да басын бәйгеге тіккендей болып саған да бір демалыс керек қой бөлмелеріміз бөлек болады тек сұхбаттасып сырласып ем алып қайтамыз деп гүлсинаны көндірді қашан көрсе де шаршағаны мөлдір жанарынан сезіліп тұратын оның шипажайға демалып қайтқанын жан дүниесімен қалады кәмелет жасқа келіп қалған ер баланың тәрбиесі бар кезегі бір келмей қойған баспананың арманы бар тікесінен тік тұрып тәулігіне он сағаттай жұмыс істейтіні бар келіншек шындығында зорығып жүретін соны сезінген сайын ерқанаттың жаны ашып аяушылықтан жүрегі езіліп кететін шілденің шіліңгір деуге келмейтін солтүстік өңірге тән аспанында бұл үйірілген күнде екеуі алғаш рет бірге жолға шықты қара айғыр джипі асфальт бетінде сырғып жермен емес көкпен алып ұшып келе жатқандай қазақтың терме жырлары атты дискіні қосып қойып сүйікті термешісі елмұра жаңабергенованы тыңдап керемет әуен мен жас кеншектен тараған хош иістен жаны жадырап әңгімелері жарасқан аңсарының жанында аңыратып отырып мойылдыға қалай тез жетіп келгендерін де байқамай қалды уағда бойынша гүлсина бөлек бөлмеге кейуананың жанына орналасты тек асханадағы диетсестрадан тамақ ішетін орындарын бірге белгілеуін өтінді кешкі тамақтан соң аулада серуендеп жүргенде ертең емді бастаймыз жолдан шаршаған шығарсың демалайық деп ерханат истиярлық танытып келіншекпен жылы қоштасты таңертең асханада күндей жақырап алдынан шықты Күлсіна қалайсың айналайын жаңа жерде қандай түс көрдің деп қарсы алды келіншекті қайырлы таң аға неге алдымен түсінді сұрадыңыз жаңа жерде көрген түстің мәні болады тіпті тағдырға да қатысы болады керемет түс көрдім аға бірақ кейін айтайын сізге деді еркелей қарап шындықты жасырып қалды түнде көрген түсінен гүлсина шошып оянған болатын Ерханат ағасы екеуі атыраудың үстінен самолетпен ұшып келе жатыпты төменнен апақ үйлерден тұратын қалашып көреді бұл қай қала деп сұраған ағасына біздің елде қайтыс болған адамға осындай үлкен үйлер тұрғызады басына солардың көбейіп кеткені сондай қалаға айналып кетті Неси алса да жақынның басына мазар тұрғызат дейді әй қазақтар ай өздері күндерін көре алмай жүріп өлгеннің басына сарай салғандарын қарашы одан да пәтерде жүрген балаларына баспана алып бермей ме деп төменге таңданып қарап тұрғанда люк ашылып кетіп ерқанат сыртқа қарай ұша жөнеледі аға аға деген кеншек шо ұшып боянады ақыры жақсы түс емес екенін ішінен сезді де ерханат сұрағанда көрген түсін ашып айтуға батпады жас әйел мен егде еркектің биылғы демалыстары есінен кетпестей болды түс ауғанша ем домдарын алады да түскі шайден соң көліктерімен қыдыруға шығып кететін ертісті жағалап алтын құмға да аунап қыздырынып қайтты жалғыздықтың зарын жетіспеушіліктің азабын тартып жүрген келіншекті жақын сезініп кетті ме павлодарға апарып базарлатты қарсылығына қарамай көңілі қалаған заттарын сатып алып та берді баладай аңғал бейкүнә қамқорлықсыз әйелді сонша жақсы көріп өліп өшіп отырса да ерқанат ағалық жолдан асқан емес мүмкін оған гүлсинаның қазақы тәрбиесімен ерекше әдебі де тосқауыл болған шығар әйелдің жіңішке жолымен ғана жүретіні сырласа келе байқалды жастықта талай қыз келіншекпен махаббат сезім толқыны басынан өткенімен дәл мынандай жақсы көріп тұрып құшағына қысуға да ерінен сүюге де бата алмай аялап елжіреген емес еді алтын құмда қыздырынып жатқанда да келіншек тым жалаңаштанбай шомылу костюмінің үстінен жібек оранғышпен жүрді сол жібектің өзіндей болып үлбіреп жанында отырғанда алма мойны мен аршын төсіне сүйсініп қарап сен нағыз махаббатқа лайықсың дегенін өзі де байқамай қалды айтарын айтып алып тілін тістей қойды себебі өзіңге қарап ойланып отырған келіншек бар денесімен бұрылып еліктей үлке қараған еді ерке ертіске құлай өскен талдар дүр сүлкінгендей болды Ерғанат бірдеңе айтарын да білмей орынсыз сұрақ қойғанына кінәлі адамдай үнсіз қалды аға мен сол махаббаттың не екенін білмеймін деді біраздан соң гүлсина үнсіздікті бұзып ғашық болып көрмедің бе деді ерғанат ақыры осы әңгіме басталды ғой деп батылданып әрі әуестік жеңіп жоқ десем сенбейтін шығарсыз шындығында күйеуімнен басқа ер адамға ықылас білдіріп көрмеппін мектепті жақсы аяқтап жоғары білім алатын оқуға түссем деген арман мен маңайымдағы жігіттерге назар аудармадым үшінші жыл дегенде әлен каспий филология факультетіне іліндім алғашқы курсты бітірерде ақ мені көрші ауылдың жігіті алып қашты танымайтын білмейтін азаматтың босағасын аттағаныммен ата баба салтынан аттай алмай ақ орамал салған есікте қалдым диплом алғанымша бала көтермедім сен тумассың деп күн бермей жүргенде құдай осы ұлымды көрсетті енді өмірімізге шуақ түсетін шығар ұрпағы жалғасты ғой деп едім ол үмітімде ақталмады бір қол көтеріп қалған адам басылмайтын көрінеді бала қырқына толмай жатып себеп тауып сабап салды содан денсаулығым сыр беріп ауруға айналдым ұлымды әпкем бағып берді күйеуіммен екі рет ажырасып екі рет қосылды ақыры болмаған соң некеміз заңмен бұзылды ер адамға ғашық болмақ түгілі бөрі кигеннен қорқатын болдым әпкемнің ақылымен бір түнде баламды алып атыраудан астанаға тарттым бөтен қалада жұмыс табу қиын болған соң шаштараз стилст мамандығына оқып күнкөріске айналдырдым біраз пәтер жағалап жүріп биыл осы жатақханаға қол жеткіздім деп келіншек бар өмірін шолуымен айтып берді қадіріңді білетін адамның жанында отырған қандай бақыт аға деді жаны гүлдей нәзік әйелдің жанары теңіздей тұңғиықтанып көзінің алды қарайып қабағында үнемі бір мұң тұратыны осыдан екен ғой деп ойлады іштей еркек ерқанат гүлсинаның тағдыры қызған мен сезімсіздігінен еркек атаулыға кір келтірген жігіт емес мігіт жанға бола тоз тоз көңілі қала қала шыққан жандай болғанымен әйелдік әлсіздікке беріліп жаман әдеттерге салынып кетпей арын таза ұстап жүргеніне риза болды арамза алдамшы біреудің жетегіне ермей бойындағы сезімталдықпен ізгілікті жоғалтып алмай қандай жағдайда да абыройын ардақ тұтқанын айтсайшы Ерханат осы демалыстан гүлсинаға деген өзі түсінбейтін аяушылық сезіммен және әйелге деген үлкен құрметпен оралды он күннің ішінде бірде бір рет еркекке тән құмарлығын көрсетпеді жаны жайдары жүрегі жұмсақ көркем келіншекке еркек болып қол жүгіртуді әйелді қорлау деп түсінді оны сол тап таза қалпында жанына ертіп жүрудің өзін бақыт санады ақ қалпында ертіп кетіп сол қалпында кішкентай құжырасына келіп салды ертесіне жағдайын білейін деп гүлсинаға қоңырау соғып еді телефонын көтермеді Қоңырау барып тұр қайта хабарласпады да кешке қарай сол түн ішінде де сол көңілін қалдырып қойдым ба не болды отбасында бір мәселе шығып қалды ма деп алаңдап түнімен көзі ілінбеді жанында болған әр күннің әр сәтін кино көргендей қайталап есіне алып парақтап шықты десе де болғандай есіне ертең жұмысқа шығатыны түсті түске дейін өзін өзі әрең ұстап түскі үзілісі болады ау деген сәтке туралап шаштаразға келді есіктен кіріп келе жатқанда келіншек өзі алдынан шықты қабағы ісіңкі жанары тұнжыр амандықтан соң ерқанат бірден бірге тамақтанайық жүр деді батыл сіз бара беріңіз мен қазір келем деп ішке еніп кетті қайда екенін екеуі де біледі достарда адам жоқ екен терезеге таяу шеткі үстелге келіп жайғасты да әйнектен келіншектің жолына қарап отырды көп күттірмей гүлсина да көрінді даяшыны шақырып ас мәзірін таңдады гүлсина біраз ашылалмай тығылып отырғандай болды оның жан дүниесін алай түлей етіп отырған бір жағдай барын ерханат анық сезді ар жағынан бер жағынан шығып сөзбен орап ақыры қызды сөйлетті ау аға осы маған қуаныш бұйырмаған деп көзі боталап қоя берді қой олай деп алдыңды кеспе одан да не болғанын ашық айтшы мен сізбен бірге аса бақытты болып оң күн демалып келсем оң кері шаруа алдымнан шығып тұр ғой Әр дайым солай кішкене серпілсем не қуансам болды артынан бір қырсық келе жатады неге аға сен өз өміріңді өзің солай ойлай берген соң әр қашан солай үйлесіп тұрады жақсы ойласаң жақсылық шақырады не болғанын айтшы ең негізгісін айтайын басқасы соған байланысты ой деп келіншек терең бір күрсініп алып ақтарылды айтуынша ол демалыстан келгенше жатақханадан шығаруға комендант үкім шығарып қойыпты ескерту қағазын ұлының қолына ұстатып кетіпті гүлсина келгенде баласымен бірге тұратын немере сіңлісі есі шығып енді қайда барар екенбіз деп күтіп отырыпты гүлсина келе жатақхана комендантына барады бізге тексеру келіп тек осы саланың адамдарын ғана қалдырасыңдар әйтпесе мемлекеттік мекемеден қосымша пайда тауып отырғандарың үшін істі боласыңдар деп жатыр сондықтан екі жеті уақыт бердік бөлмені босатыңдар дейді енді қайда барарларын білмей отырыпты мен барып басшыларыңмен сөйлесем қайтеді деді ерқанат өзінің осы бір қорғансыз әйелдің алдында ешкімнің нұсқауынсыз ешбір қақсыз жауапты екендігін сезінгендей ой аға болмайды сіз кімін деп барасыз деп шошып кетті ағасымын деймін ол бір көкәйыл әйел ешкімді тыңдамайды онда пәтерге шықсаңдар қайтед деді шарасыз ағасы шығар едік мен тұрғын үй құрылыс жинақ банкіне қаржы құйып жүр едім пәтер алып қалам ба деп екі жақты қаржы төлеуге табысым жетпейді ғой деп мұңайып төмен қарады ерқанаттың есінен сол күннен бастап гүлсинаның маған қуаныш бұйырмаған деп көзі боталап жанын тебірентіп жібергені шықпады бір әйелдей ақ бақытты болатын келіншек өзі айтқандай неге ылғи жолы қырсығып тұрады екен енді баласы мен сіңлісін жетектеп қайда паналамақ дегенді жүз қайтара ойлаған шығар не көмек жасасам екен деп шарқ орды санадағы сұрақпен сансырап өзіне өзі мәселе тауып алып жүрді тұрғын үй құрылыс жинақ банкіне қаржы жинап жүрмін дегені есіне түсіп гүлсинадан анығын сұрап банктің басшысына барып қалған жарнасын өзі төлеп екі бөлмелі пәтер алып беретін болды сіз менің кімім едіңіз маған пәтер алып беретіндей мені олай бейшара көрмеңіз ел естісе мені арын сатып жүрдейді ғой енді аш шыдасам өзім ақ сол пәтерді де деп атыраулық қойқыз қыз тоқымын ала тулады міне міне осы намысты ту арынды жоғары қоятының үшін саған көмектесемін егер сенен титтей де ар сатқындығын көрсем баяғыдақ безіп кетер едім екі жылдан бері аға қарындас айырылмас дос болып келеміз тіпті сенесің бе сенбейсің бе сені көргелі менің шығармашылығыма қанат бітті маған муза болдың қандай тақырыпты бастасам да сенің бейнің мені жетелеп қалай аяқтағанымды білмей қаламын әйтеуір екі шаптада аптада бір рет сені көріп сырласып тұрсам болғаны сен осынша жан тазалығыңмен адалдығыңмен әділеттілігіңмен мені демеп келесің жаңаша жазуға жаңаша ойлауға шақырдың соның бәрі сенің көрінбейтін еңбегің еңбек еткен жан жемісін көруі керек жеңісін тойлауы керек міне енді соның уақыты келді де деп жатып көндірді ау асау қарындасты гүлсинаға астананың оңтүстік шығысынан жаңа басталған достар шағын ауданынан пәтер тиді аға маған достар деген сөз жағады сізбен де достарда танысып тамақтанатынбыз үй де сол ауданнан бұйырды сіз де маған адал доссыз екеуміз де достармыз деп балаша қуанады жаны тұп -тұнық әр нәрседен жақсылық іздеп жүрі. қыстың алғашқы жапала қармен жарысып гүлсина көшті Олының қуанышында шек жоқ азамат анасына қолғанат болып қалғанын көрсеткісі келіп түйіншектердің ауырын көтереді достарын ертіп келді көмекке кедей болсаң көшіп көр шын екен Олы екеуінің кітаптары мен киім кешектері көрпе жастығы ыдыс аяғы ортасында тоңазытқышы бар бір машинаның қорабын толтырды құмырсқадай жабылып жүріп жүктерін түсіріп төртінші қабатқа тасып алды жедел сатысы әлі қосылмаған болатын бұл көші қонға ерханат араласпады аға сізге да рахмет күллі қазақ таниды біреу көрсе ұят шығар деп жолатпады келіншек бас аяғы жиналған соң ерханатты қонаққа шақырды ол қоныс тойына бергісіз болды пешенеңе не жазылса соны көресің дейді апасы сен тіршілік етіп жүресің ал сенің өміріңе саған көрінбейтін бір құдірет билік етеді сол құдіреттің билігімен өтіп жатқан әрбір күнің сенің тағдырың екен үлкендердің айтуынша сол тағдыр деген сен өмірге келмей тұрып сенің маңдайыңа жазылып қоятын көрінеді содан ба оны жазмыш дейді не жазылса соны тіршілігіңде көресің көрешігіңді көрмей көрге кірмейсің деген осыдан шықса керек гүлсинаның маңдайына жазылғаны неге осынша қиын болғанын кім білген өзі айтпақшы енді бір жақсылыққа қолы жетсе бірдеңеге ұшырайды апасы ондайда аузы аққа тегенде мұрны қанапты деп отыратын өзі ес білгелі көргені бір қуаныш бір қайғы кезектесіп кесіп тұрады әкесінен де ерте айырылды жастайынан жеті баламен жесір қалған анасына қаршадайынан серік болды құрбылары ойна күліп қыдырып жүргенде мектептің еденін жуатын анасына қас қарайғанша көмектесетін мұздай сумен жасынан еден жуғаннан тапқан ревматизм деген аурумен өмір бойы алысып келеді қатарлары мектеп бітіре алматыға үлкен оқуға аттанғанда бұл жалғыз өзі ауылда қалды жақсы ақ оқып еді барғызбасың барғызбас дегендей қаражат жағы қинап көзі жәудіреп егіншілермен қырман басында жұмысқа шықты екі үш жылдан кейін барып ағасы әскерден оралған соң педагогикалық институтқа ілінді бір жыл оқымай жатып буындары ісініп академиялық демалыс салып соңынан сырттай аяқтады оқуын жастайынан қосылған жары опасыз болып баласын құшақтап қаңғып қалды құдайға қараған бір жақсы азамат кездесіп қол үшін бере бастап өз басына баспаналы болғаны сол еді тағы бір қайғы алдынан шықты кешке қарай асханада қысқа әзірлі қамымен тосап қайнатып жатқан залда телевизор көріп отырған ұлының апа деген ашшы үннен шошығаны сондай қолындағы шөміші жерге түсіп кетті апа деп жүгірген баласы есікке жетіп келіпті бірдеңе болып қалды ма деп бұл да солай ұмтылған еді бастары соғысып қала сақтады апа ерханат ағамды өліп қалды деп жатыр ғой телевизорда деп баласы шырылдап құшақтай алды не дейді қайда деп босағаға олын құшақтаған күйі отыра қалды телевизордан диктордың дауысы саңқылдап қаралы хабарды жеткізіп тұр мезгілсіз қаза болды дейді оның суреттері экраннан өтіп жатыр ұлын бауырынан босатпаған қалпы аға а а асыл ағатайым ай деп дауыс салып аңырай берді баласы да апа оған не болды екен деп жылап жатыр үш күн бұрын ғана сапарға кетер алдында тұлпар ат спорты кешеніне бар бірге деп қайтқан болатын Ерханаттың әкесі жылқы баққан шабондос көкпаршы болған екен ол да жылқы десе ішкен асын жерге қояды бос уақытында тұлпарға барып ат мініп серуен құратын кейде жанына гүлсинаны ертіп алатыны бар сол күні екеуі серуеннен кейін мейрамханадан тамақтанып үйге кештеу қайтқан соңғы рет көріп тұрғанын кім білген жүрегі құрғыр ештеңе сездірмеді тіпті ол кісінің ауырдым дегенін естіген емес қашан көрсең сабырлы жылы жымиып қана жүреді бір адам сабырлықтан жүз жасаса осы ерқанат жасайтын еді ғой сол күні түнімен ерқанат ерғазыұлы туралы барлық арналардан хабарлап суреттері мен бейнетаспаларын көрсетіп жатты төбеңді шымырлатып қобыз үні ойнап тұрды ертесіне театрдан шығаратын болды дегенді хабардан естіп ұлын алып сонда барды адамның көптігі сондай мүрдесін қойған залға кіре алмады көзінің жасы тоқтар емес бұлдырап маңайын көрсетпей танитын танымайтыннан кім барын да ұға алмады ұлы екеуі қол ұстасып алып қанша ұмтылса да ішке ене алмады бір кезде есік алдына қаралы митинг басталды елге танымал басшылар мен небір жақсы мен жайсаң ерқанаттың шығармашылығы адамгершілігі елге еткен еңбегі жайында төгілдіріп сөйлеп жатты бір кезде халық қақ айырылып жол ашты төрт жігіт иыққа салып ерқанаттың мүрдесін алып өтті әлемдегі ең асылы ең қымбаттысы көк кілемге оралы тура жанынан өтіп бара жатты ең болмаса оралған кілемнің бұрышын ұстайын деп ұмтылып ақ еді лықсып тұрған халық кері итеріп жақындай да алмады қоштасқан қобыз үнімен жарысып туысқан әйелдерінің жоқтау айтқан ашы үні шықты асыл ағасын көлікке көтеріп апарып салғанда дауысын шығара жылап жіберді ұлы да анасының бауырына кіріп еңіреп тұр ол да анасы екеуінің жалғыз қамқорының мәңгілік сапарға кетіп бара жатқанына күйініп тұрса керек көз ұшына дейін көліктер тізілген қаралы көш қала сыртына бет алды жиналған халық тарап жатты баласын құшақтаған қалпы жол ортасында ұлы адамның шаштаразы аңырап тұрды қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінде өздеріңізге қызықты ә, жаңағы ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер жинағы бар аудиокітаптар бар нақыл сөздер бар қызықты мәліметтер үйлеріңізге қажетті пайдалы кеңестер бар қазақша рецепттер қолөнер бар осы жерге кіріп өзіңізге қызықты ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер аудиокітаптарды тыңдағыңыз келсе осы жерге кіріп осылай өзіңізге ұнаған өзіңіздің жасыңызға сай әңгімелерді тыңдай аласыздар барлығы өмірден алынған болған оқиғалар сондықтан менің каналыма тіркеліп қазақша контентті қолдап отырыңыздар жүз мың оқырманға жетейік